Қайырлы таң біздің сүйікті көрермен. Тамылжыған тамыздың тағы бір таңы атты. Демек, бұл мүмкіндік. Күніңіз сәтті болсын. Эфирде күліп оян. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Берекелі бейсенбідегі нумеролог кеңесі. Әлемдегі ең экстремалды спорт түрі қандай? Өз салмағындағы ұлдарды асқан шеберліктен жеңген қыз бала кім? Қорықпадың ба? Жоқ. Неше жыл ұл тоқтаттың? Өсті. Мектепте бестік бағамен оқыған қазақ аруы Малайзияда тегін білім алуға жолдама ұтып алды. Сұлулық әлеміне саяхат. Ұлудың пайдасы қандай? Ол беттегі майда жімдерді, пигменттік дақтарды, сондай терілерді емдейді. Ағзаны сауықтырушы қасиетке ие қандай жемсегенін білесіз бе? Бүгін тамыздың үші күн бейсенбі. Бейсенбі Аустралия халқы үшін жалақалатын күн болып есептелінеді. Сондай-ақ Аустралияда кинотеатрларда фильмдердің тұсаукесері тек бейсенбіде өтеді. Ұлыбританияда 4-ші күн сайлау өткізетін тамаша күн бейсенбі болып саналады. Ал біз үшін бүгінгі күн берекелі. Сенбесеңіз, нумеролог кеңесін тамашалаңыз. Бүгін 2017 жылдың тамыз айының үші. Нумерология бойынша бүгінгі күн түсі ақшыл көк. Үш санының белгісі өткенді, бүгінгі күнді және болашақты айқындайтын үш бұрыш фигурасы. Сондықтан бүгін жасаған істеріңізге есеп беріп, алдағы уақытқа жоспар қойғаныңыз дұрыс. Осы күні дүниеге келгендердің бойында өзіне сенімсіздік бар. Сондықтан оны жеңуге тырысыңыз. Мамандардың кеңесіне сүйенсек, жеміс-жидекті, көкөністі ашық күйде сақтауға болмайды. Оларды арнайы ыдысқа салып, мұздатқышта сақтаған дұрыс. Әйтпесе, олардың түсі, дәмі тіпті қош иісі өзгереді. Сондай-ақ шіріген немесе сәл дақ түскен жемісті жемеңіз. Себебі, олардың бойында метоксин деген улы зат түзіледі. Ол ең алдымен бауырға, жүрекке әсер етіп, қатерлі ісікке себепкер. Алда пайдалы кеңес, бірге көрейік. А және Б тобындағы дәрумендер кептірілген жемістерде толығымен сақталады. Сондықтан оларды азық ретінде әрі емдік мақсатта пайдаланады. Мәселен, қап, бауыр мен бүйрек аурулары кезінде зат алмасуды жақсартады. Жүрек және асқазан ауруларында емдеуге болады. Кептірілген жемістер калий, кальций, магний, темір сияқты минералдарға бай. Күнделікті ас мәзіріне осы жемістерді қосып отырса, тынық пен шашқа тайып, бет ажары жақсарады. Мәселен, кептірілген өріктің құрамында 46% қант және 15-20% су бар. Онда кәдімгі өрікке қарағанда қант пен йод көбірек. Бұл кептірілген өрікті жиі пайдалансаңыз, қалқанша без ауруларының алдын алуға болады. Бір ескертетін жайт, күніне кептірілген жемісті 80-100 граммнан артық тұтынуға болмайды. Ал кептірілген жүзім тәтті, қанық дәмімен ерекшеленеді. Миыз жүйке жүйесін қатайтады. Жүрек, бүйрек ауырғанда, қан аздығы байқалғанда өте пайдалы. Қара өрік болса, ағзаны сауықтырушы қасиетімен танымал. Ағзаның күйзелістерге қарсы тұру күшін көбейтеді. Кептірілген жемістердің сапасын түсіне қарап білуге болады. Яғни өрікті таңдағанда таза, ірі, сәл қатты, созылмалысын алыңыз. Әрі сапалы өріктің түсі сәл сұрғылттау болып келеді. Егер қақтың түсі ашық, тартымды сары түсті болса, түрлі химиялық препараттар арқылы қақталғанын білдіреді. Сапалы қара өрік жылтырап тұрмайды, ол жұмсақ болуы тиіс. Ал түсі қоңыр тартқан, дәмі ашы келетін қара өрікті алмағаныңыз жөн. Асыңыз дәмді, денсаулығыңыз мықты болсын. Бақытша қаш күліп оян. Қымбатты көрермен, күліп оян бағдарламасында ерекше қонақтар. Қарсы алайық. Кәсіпқой ережесі жекпе-жек шебері, Азияның бірнеше дүркін чемпионы, Алаш Прайд халықаралық турнирінің 4 дүркін чемпионы Нұрсұлтан Орынбасаров және өзінің дарынды шәкірттері Жібек пен Ерәлі Құлымбетовтер. Сондай-ақ Бақыт Жақаш. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіз, Бақыт, мен қасыма отырыңыз. Өткені спортшылар мен сіз шатастырып алуы мүмкін бе? Ал Нұрсұлтан, қош келдіңіз біздің студиямызға. Осыған дейін де республикалық арналардан сұхбатыңызды жиі көрем. Джиу-джитсу өнеріне деген қызығушылық бұл бала күнгі арманның жемісі деп сұхбат берген болатынсыз. Бүгінде шаршамадыңыз ба? Жалықпадыңыз ба? Бұл саладан? Жалпы шәкірттерім жетістікке жетіп қуанып жатқан соң жалыққаннан гөрі керісінше алдыға қарай ұмтылғым келіп тұрады. Жалпы мен сұхбат бергенде жалпы мына шәкірттерім үлкен жетістікке жетіп қуанып жатқандықтан жалпы осы шәкірттерімнің жеткен жетістіктерін осы ел білсін деген мақсатпен шақырған жерден қалмауға тырысамыз. Тамаша. Енді көріп жүрміз әлеуметтік желілерден осы Жібектің жетістіктері туралы. Жібек,
қай кезден бастап келе бастады сізге, қанша уақыт ішінде? Мен білімше көп болған жоқ, е? Жалпы Жібектің осы джиу-джитсу бойынша жаттығу жасап жүргеніне бір 7-8 айдай уақыт болып қалды. 7-8 айдың ішінде? Ол Арлан, Арлан Грип Селекшн халықаралық турнирінің ұлдар арасында үш жарысына қатысты, үш турнирде да жүлделі орын медальмен қайтты. Қандай ғажап, нағыз міне бүгінгі күннің әлиясы мен мәншігі хиуазы дейтін міне көрсеткіш осы Жібек екен. Жібек, жасың қаншада? 9-ға толамын. 9-ға толасың ба? Ұлдармен төбелестің бе кәдімгідей? Шаршы алаңда? Иә. Қорықпадың ба? Жоқ. Неше ұлды құлаттың? 3-4. 3-4 үйінде құлатып, аямадың ба? Аямадым. Бәрекелі, арманың қандай? Арманым ба, әлем чемпионы болу. Әлем чемпионы болу? Қандай ғажап, арманың асқақ, арманыңа жетуін үшін жүрекпен тілектеспін. Қателеспесем, Ерәлі Жібектің інісі. Солай ғой. Бір үйде екі спортшы сізге келіп тәрбиеленіп жаттығып жүр. Жалпы ата-ана ретінде, немесе замандасым ретінде, жаттықтырушы ретінде айтыңызшы, бір үйде екі бала осында ережесіз жекпе-жекпен айналысуының зияны бар ма, әлде пайдасы көп пе? Жалпы менде жаттығуда бір үйден бірнеше бала қатысатын ондай отбасылар көп. Жалпы біздікі ережесіз жекпе-жек емес, күрес қой, джиу-джитсу күрес. Бұдақта ұру, тебу мүлде жоқ, күрес. Сондықтан бір үйден бірнеше бала, екі бала қатысқаны ол бір жағынан жақсы деп ойлаймын, өйткені бір-біріне жаңағы үйретеді, бір-біріне қызығады, бір-бірін жаттығуға шақырады. Мәселен, осы күресте отырсыз ғой, дзюдо, айкидо, ушу, тағы да түрлері көп қой. Осы джиу-джитсудың қандай ерекшелігі бар, қандай айырмашылығы бар? Өйткені барлық менің білуімше күрестің бір түрі, мүмкін техникаларында ерекшелік бар. Джиу-джитсу күресі негізінде бұл басқа күрестерге қарағанда бұл жерде туше деп таза жеңіс бермейді. Бұл жерде жаңағы ауырту тәсілін жасағанша күреседі. Жалпы бұл Япония елінен шыққан, оны айтып отырған дзюдо күресі осы джиу-джитсудың ішінен бөлініп шығады. Каратэ спорты джиу-джитсудың ішінен бөлініп шығады. Ол осы джиу-джитсу күресі шығады. Оның ішінен күрес әдістері, стойкада күрес әдістері алынып, дзюдо деген күрес шығады. Ал оның ішінен аяқпен тебетін ударын техникасы алынып, каратэ спорт шығады. Және осы джиу-джитсу күресі мына Бразилия елі, оны тек партер дейді ғой, жаңа астыда жатып болевой тарту. Осы жағын алып, осы чисто болевойларын, тек қана болевойларын алып, ауырту тәсілдерін алып, бразильский джиу-джитсу болып шығады. Бірақ бұл спорт қазір бразильский емес, джиу-джитсу деп айтылады. Себебі бұл спорт Азия ойындарына кірді, және болашақта олимпиада ойынына кіреді деген сыбыс бар. Қызығы, Жібек қыз бала болса да осындай спортқа келіп жүр. Ол ауыр емес па? Мысалы, бой жеткен кезде, мысалы, қандай да бір дене тұрпатында өзгерістер болып, иығы кеңейіп, жаңағы ер адамдарға ұқсап кетпей ме? Негізі, болашақта ана-ата қандай да бір зиян тимей ме деген? Жалпы, джиу-джитсу спорты, біз ол жерде мен кішкентай балдарға көбінесе жаңағы созылу, акробатика сияқты ғой, жаңа шпагат, мосқа тұру, осы затқа мен көп көңіл бөлемін. Өйткені бала әлі сүйе қатпаған бала, оны біріншіден оны үйренеді, екіншіден ол баланың өсуіне пайдасы өте зор. Сымбатты болады. Екіншіден мына джиу-джитсу күресі бұл жерде физикалық күштен гөрі техника көбірек керек. Оған бір дәлелі мына Жібек өзінің техникасы мықты ғой. Техникасының арқасында ұлдарды тұрып жатыр. Өйткені ұлдың аты ол бәрібір оның физикалық күші қыздан басымырақ. Ал енді біз көрек Жібекпен Ералидің, е? Оны қысқа дұнысқа жеткізді менің әртесім. Сондықтан ендеше татамидің төріне Жібекпен Ералидің өнерін тамашалауға шақырамыз. Ал мен Жібекке жанкүйер болам. Әрине, мен де Жібекке қыз бала болғанда. Неге Жібек? Сен бұлай болсын, Ералиге жанкүйер бол, мен Жібектің жанкүйер болам. Ал біз Нұрсұлтан спорт комментаторы болып, бізге түсіндіріп отырсыз. Хабарымыз жоқ қой, біз не істеп жатқан білмейміз. Сондықтан Нұрсұлтан мырза өзіңіз айтып отырсаңыз. Ендеше, кәттік Жібек, Жібек. Ал, Ерәли, алға. Бұл қолқындыру тәсілі жағадан ұстап. Жібек алға, мен Жібек күші, мен ойынша Жібек ұтатын сияқты. Міне, міне қарашы, қандай ғажап. Ал, әрі қарай, бұл аяқтан шалып құлату. Сіздің айтуыңызша, джиу-джитсуда астында жатқан адамның мүмкіндігі өте көп. Ералик әзір болған проход кіріп,
қуатқысы келеді аяқтан кіріп, Әжібек оның жағасынан ұстап. Мынау қандай әдіс? Бұл өзінің кимоносына жағадан ұстап, Әжібек қалқындырып тұрады. Мұндай жағдайда жеңіс беріле ме, жоқ ұпай болсын ба? Жеңіс беріледі, өйткені Ерәлі қалқынып қалды, және ол берілді. Гард жабып, гардта жұмыс жасайды. Бұл жерде қазір астыда жатқан адамда мүмкіндік көп. Үстідегі адам өте мүмкіндік аз. Өйткені ол екі аяқтың ортасында жатыр. Вот не. Бірінші әдіс арым бар жасады. Бұл арым бар деп айтылады, қолға болевой. Қол қайыру. Екінші әдіс бұл жерде тригонинг жасаса болады. Кетті жаса. Вот тригонинг жасады и осы жерден қылқындырады. Бас тұтар дейді. Вот уже берілі жатыр. Өйткені екі аяқпен оны қылқындырып жатыр және. Андай керемет. Әдетте біз астында жатқан адам жеңіледі деп ойлаймыз ба? Гарды қыс. Иә, көбінесе осы көп адам ойлайды астында жатқан жеңіледі деп. Бірақ бұл жерде қолын қайырып астына түсіп алсаң болды жеңесің деген сөз. Жағадан қылқындыруды көрсетеді. Өткенде жарыста жасаған әдісі оның жағасын алды, астында жатты және оны қылқындырып тастады. Тамаша, тамаша, бәрекелді. Жібектің тағы да кезекті жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Орныңызға отырайық. Ал енді Нұрсұлтан мырза, сіздің міне сөйлеу мәнеріңізді байқасам, нағыз қайсарлық бір рух байқалады. Ал өзіңіз қашан кезекті жарысқа шығасыз? Қашан республикалық, әлемдік, халықаралық дәрежеде өз биігіңізді қашан бағындырасыз? Жалпы Азия чемпионатына қатысам деген жоспар бар. Болашақта, болашақта болғанда осы жылы болатын Астанадағы Азия чемпионатына 66 килограмм салмақ дәрежесінде осындай бір жоспарым бар. Және қазір дайындықты мен бастап жатырмын. Алда жарыстар, ұсыныстар болып жатса, мен келісіп жарысқа дайындық үстіндемін қазір. Жалпы болашақта бір жақсы жаңалықтар болып қалуы мүмкін. Жаныңызға қай сала жақын? Спортшы болған жақын ба, әлде жаттықтырушы болған жақын? Жалпы мен жас кезімде жас болғандықтан маған әлі спортта менде мүмкіндік көп. Көбісі бапкерлікке спорттық карьерасы аяқталғаннан кейін келеді. 30 жастан асқаннан кейін. А менше ерте келген дұрыс, е? Жалпы мен ойлаймын, мына джиу-джитсу спорты ол дамып жатқан спортта, сондықтан жақсы тренер болу үшін оған жас адам керек. Өйткені бұл джиу-джитсуда ізденіс керек. Күнде дамып жатыр. Әртүрлі әдістер, аяқ қайрат, қол қайрат. Сондықтан жалпы осы жас тренерлердің болашағы үлкен. Жас тренерлердің жетіп жатқан тренерлік жетістіктері көп. Сондықтан жалпы джиу-джитсу спортына мен осы бапкер болып жүргеніме 4 жылдай уақыт болды. Оның бірі Жібек. Жібек сияқты тағы да осындай қайсар қыздарымыз болды ма сіз 4 жыл? Иә, менде Алина деген қыз бар. Ол да ұлдардың арасынан күресіп орын алып жүр. Және Балайым деген мен өзімде дайындалатын қыз бар. Және үлкен қыздардың ішінде Ақбота деген қыз бар, Барлықбаева. Ол жақында қыркүйектің бірі екісі күні өтетін грэпплингтан Астана қаласында үлкен Азия чемпионаты өтеді. Бүкіл Азия елдерінің бәрі келеді. Үлкен қыздар деп айтып жатырсыз. Спорттық осы жасқа шектеу бар ма мысалы әйел адамдарға? Зейнеткерлер қатыса ала ма бұл? Қатыса алады. Джиу-джитсу спортына. Жалпы бұл спорт жаңағы физикалық тұрға қарағанда мен айттым ғой жаңа техника басымырақ деп. Жалпы мен кейде былай ойлаймын, осы біздің залға үлкен кісілер келеді ой тоқтатқан. Ол кісілер жақсы күресіп жатады. Өйткені оның бұл жерде мен балаларға үнемі жаттығу кезінде айтамын, бірінші орында сабақты дұрыс оқу керек. Оның ойы даму керек. Оның жаңағы тез шешім қабылдау керек, иә? Мысалы. Тез шешім, дұрыс шешім қабылдай білу керек. Оның сондықтан ол бала сабақты дұрыс оқуы керек. Біздің студиямызға келіп, Нұрсұлтан мырза, осындай қазақтың болашақ көк байрағын желбіретер нағыз талантты жастарын тәрбиелеуде еңбегің жемісті болсын демекпін. Өте қуаныштымын. Джиу-джитсу олимпиадалық ойындар қатарына кіріп, болашақта Жібекті, Ералиді, өзіңізді кәдімгідей еліміздің мақтанышы ретінде, әлемге танылған спортшылар ретінде, чемпион ретінде көре берейік. Соған тілектеспіз. Рахмет сізге. Ал бізден кішкене сыйлық болсын, аман жеп отырыңыздар. Бүгін сол өте пайдалы. Өз сізге, Ерәлі. Алғашқы жеңісіңіз күліп оянның жеңісі деп есептеңіз. Сондықтан рахмет айтамыз. Сіздерге табыс тілейміз. Жүре берсең, көре бересің. Финляндияда ерекше спорт түрі дамып келеді. Ойын шарты қарапайым. Ер жігіт өзінің зайыбын арқалап жүгіріп өтуі тиіс. Ең бастысы ері зайыбын құлатып алмау керек. Жеңімпазға әйелінің салмағына тең тәтті сусын сыйға беріледі. Бәске түскенде көмекке келетін Су Ли Фа. Ойынын жақсы білетін шығарсыз. Алайда бұл жай ғана сауықтыру емес, спорттық сайыс екенін ешкім білмейді. Америка құрама штатында жыл сайын халықаралық турнир өткізіледі.
тіпті Сулифаның халықаралық федерациясы бар. Алда қызықты бейнематериал тілшіміз толықтырады. Футбол, баскетбол, хоккей ойындарын естімеген адам жоқ сірә. Бұл спорт түрлерін әлем халықтарының барлығы білет. Ал сіз бен біз естімеген ең қызықты спорт бәсекесі баршамызды таңғалдырар анық. Ендеше әлемдегі ең ерекше спорт түрлерімен таныс болыңыздар. Батутта секіру, капуэра, гимнастика, волейболды біріктіргенде не болатынын білесіз бе? Нәтижесінде тұңғыш рет Бельгияда бастау алған баскетбол ойынын көре аламыз. Бұл ойын концепциясын 2000-ші жылдың басында бельгиялық азамат ойлап тапқан. Баскетболда 3-5 адамнан құралған 2 топ қарсылас болып доппен ойнайды. Ал осының барлығы ортасы тормен бөлінген үрленген батуттың үстінде өтеді. Ойыншылар 3 метр биіктікке көтеріліп, допты аяқпен, қолмен, баспен де түрлі акробатикалық әрекет жасап ұралады. Бүгінде әлемнің бірнеше елдерінде осы спорт түрінен чемпионаттар өткізіліп тұрады. Әлемдегі ең экстремалды спорт түрі қандай? Альпинизм, парашютпен секіру дерсіз. Олай емес, ол экстремалды киімі тіктеу. Бүгінде бұл спорт түрі көпшілік көңілінен шығып үлгерген. Ол әдеттегідей ойламаған жерден пайда болған. 1997 жылы ағылшын альпинисті Фил Бриттонның ойына миға сыймайтын идея келген. Ол тау басында өз киімін үтіктей алатынына толық сенімді болған. Осылайша альпинист тауда емес, одан да қызықты қауіпсіздік арқанына ілініп тұрып киімін үтіктеген. Қазіргі таңда осы экстремалды спортпен айналысатындар су астында, үңгірде, джунглиде жүріпте киім үтіктейді. Ал австралиялықтар жыл сайын Хенли он тот ойынын өткізіп отырады. Тот өзенінің аңғары толығымен құрғаған сәтте Австралия тұрғындары өзен жанына жиналып, жасанды қайықпен жүгіреді. Мұнда бастысы түрлі кедергілерді еңсеріп, қарсыластан озып шығу қажет. 50 жылдық тарихы бар Хенли он тотқа қатысушылар саны жыл сайын артып келеді. Жауын құртын жинау Ұлыбританияда ресми спорт түрі саналады. Оның танымалдылығы сонша жыл сайын Чешир графствасында жауын құртын жинаудан чемпионат өтеді. Оның ережесі өте қарапайым. Әр қатысушыға ені мен ұзындығы 3 метрлік жер бөлінеді. Сол аймақтан 30 минуттың ішінде жер астынан болтып құртты қандай әдіспен болса да шығарып алу қажет. Бұл спорт түрінен рекорд орнатып үлгергендер де бар. Том Шафлбот есімді азамат жарты сағатта 511 жауын құртын жинап Гиннес рекордтар кітабына енген. Қымбатты көрермен, күліп оян назарларыңызда. Әрі қарай біз сұлулық әлеміне саяхат жасаймыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы косметолог Айым Азатбек қызы және тілшіміз Ақерке Садыхан ұлуларымен бірге. Қайырлы таң, Мейрамбек. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Жайғасыңыз. Бәрекелді. Енді біздің студия таңғалдырудан шаршамайды. Бүгін міне біздің студияға ұлулар келіп қалыпты. Қазір табиғи деп жатырмыз ғой барлығымыз. Табиғаттың да жаратылыстары мен түрлі косметикаға қолдануға болады бұларды. Сұлулыққа деген сияқты. Мысалыға сүлікті де денсаулықты жақсарту үшін пайдаланамыз. Ара шақтыру деген сияқты. Сол сияқты мына ұлуларды да пайдалануға болады. Сол жайында толығырақ косметологымыз айтып береді. Ұлудың қандай пайдасы бар? Ұлудың пайдасы бұлар денеде жүріп өткенде арнайы сұйықтық бөледі. Ол сұйықтық муцин, эластин және коллаген сияқты белсенді заттар. Ол беттегі майда жімдерді, пигменттік дақтарды және секпілдерді, сондай да бір өлі тері дейміз ғой енді. Сондай терілерді емдейді. Бұл қазақтың әдіс тәсілі қайдан келген бізге? Африкалық гигант ахатины деген ұлулар. Бұл жерде екі түрі, африкалық ахатины екі түрі. Ақ түрі ақ нефрит деп аталады. Енді біз енді кішкентайымыздан мал өсірген қазақтың баласымыз. Енді бұл ұлулар қалай тамақтанады? Бұлар қысы жазы салат жапырағы дейміз ғой, салатны листе. Сонымен қоректенеді. Және де әр мерзімдегі көкөністер, тек таза көкөністер, химиялық қоспасы жоқ. Мысалы, кез келген арбыз, қауын, қия, бірақ жемістердің аштысы емес, тек тәттісі және көкөністер. Тамақтары жақсы екен, өте пайдалы тамақтары. Құнды тамақтандыру керек, өйткені құнды, бұлар өте құнды ғой. Бұлардың жаңағы сұйықтықтарының өздері қандай құндылық. Ұлулардың менің естуімше 25 мыңға жуық тісі бар деп айтады.
сол кысы болғанда шетинки дейді ғой, талшықтар. Иә, талшықтар. Бірақ былай қатты тіс болмағанмен көкөніс жеген кезде кәдімгідей кеміріп жейді. Тек жер бетінде жалғыз тіршілік иесі ұлуда ғана көзі түсіп қалған кезде орны көз өсіп шығатын жалғыз тіршілік иесі осы ұлу деп естігем. Енді бұны қалай қолданып, қазір қолдана аламыз ба? Қолдана аламыз. Ол үшін таза тері болу керек, бет терісі болмас. Иә, өйткені бұларға химиялық қоспа, химиялық жаңағы крем, хош иісі бар ешқандай зат қолдануға болмайды. Тек табиғи. Мысалы үшін қолыңызға қоятын болса, көрек. Не, алдымен не істеу керек? Соның процедураның рет-ретін түсіндіріп өтсеңіз, тәртібін түсіндіріп өтсеңіз. Алдымен таза сумен қолымызды, мысалы қоятын болса, қолымызды сүртіп аламыз. Әдетте бет тазалайды. Иә, әдетте бет терісіне қалаған тері де қандай проблема бар, сол теріге қоюға болады. Ылғал мақтамен сүртіп алу керек. Ылғал таза мақтамен сүртіп алу керек. Өйткені тері таза болу керек. Содан кейін көкөніс қиярды, қиярдың сұйықтығын жағамыз. Өйткені бұларға тамақ болмаса, бұларда қимылдамайды ғой. Оларға бір кішкене мотивация болады. Қиярдың дәмін алдыру ол сілекей береді. Жұмысын жасай береді дейсіз. Бір нәрсе бермесе, бір нәрсе бермейді. Тек қана қиярмен ғана ма, жоқ әлде басқа көкөністер де? Сүтті де қолдануға болады дейді көп косметолог мамандар. Бірақ сүтте көбінесе одан май жүреді ғой. Ал майлы зат ұлуларға өте зиян. Сол үшін мен майлы затты мүлдем қолданбаймын. Сіз маған үлкенін қояйын дедіңіз. Үлкенін бірақ үлкен қойып қолымды. Үлкенін қояйын. Ауыр, байқаңыз. Қалай? Сезімді айтып беріңіз керек. Әзірге қандай сезімдесің? Айтып беріңіз керек. Бір тастай салқын. Өте салқын екен. Бұлардың өзінің температурасы қалыпты 25-26 градус. Ал біздің адамдарда 36 градус. 36. Сол үшін біз 25-30 минутқа дейін ғана қоя аламыз. Одан артыққа болмайды. Өйткені улиткалар, ұлулар стресс алады. Стресс алғанда не істейді олар? Стресс алғанда шаршап қалады. Шаршап қалады, жүрмей қояды. Жалпы обал ғой. Қинамаймыз. Негізі, қазір қолыма қойған кезде аса бір қорқынышты емес сияқты, бірақ бұны бетке қойғанда нағыз. Бетке қойғанда қорқып жатады енді, бірақ бір қойған кісі алмай қойыңызшы, жүре берсінші деп жалынады ғой. Рахатты сіз ғой, ұнайды. Өйткені микромассаж ғой, ұлулық массаж, табиғи массаж, бұл нерв жүйесін тыныштандырады. Енді осы орайда ойдан ой туады. Әлеуметтік желіде атын атамай қояйын, белгілі бір әншіміз осы ұлуларды бетіне қойып, қалың оқырманнан сөз естіп қалған жағдай болған. Шын мәнісінде бұл тіршілік иесін қорлау емес пе? Енді айтып тұрмын ғой, жаңа 25-30 минутқа дейін болады. Бұларға да керек ондай әдіс. Ал одан артық болмаса бір кісіден алып, бір кісіге қойып, олай қинауға болмайды. Мен де көрінгім келді. Ол тәртібі бар. Өзінің де. Әрине. Сізге. Мен де өзім жасайын. Сізге майдаларын қояйық. Майдасын қояйық. Қымбат көрімен міне. Мен өзім жасайын. Бірінші. Кезілген жерге болады, иә? Иә. Қолыңызды жақсылап сүртіп аласыз. Сүртіп аласыз. Сүртіп алғаннан кейін барып, қиярдың бір түйіршігін аласыз да, қолыңызды сүрткен аймақты түгел тазалайсыз. Ұлу үшін аз, яғни ол жүру үшін кішкене бір мотивация, стимул болу керек. Иә. Сондықтан осылай жасаймыз. Мақтандырмаса цирк аңдары да шықпайды ғой ортаға. Сол сияқты ғой. Сол сияқты ұлуларды. Керемет сезім, керемет сезім. Үстіне енді кірсе бастаған сияқты, бағанан бері ешқандай әсер байқалмаған сияқты. Енді оның үстіне бір 5-10 минут жатырқайды денені. Ал егер адам қорқып отырған болса, бетіне қойғанда тітіркені қатты шошынған болса, бұлар жүрмей қояды. Бұлар да сезеді. Сол үшін біз айтамыз, сіз беймарал жатыңыз, уайымдамаңыз, толыққанды әсер аласыз, еркін сезініңіз деп. Ал енді бұдан кейін кезекті процедурадан кейін ұлуларды да бір тазалап болу керек шығар, оларды? Иә, тазалаймыз. Арнайы пижма деген шөп бар. Ол шөпті де өте көп қосуға болмайды, өйткені ұлудың терісін күйдіріп жібереді. Шөпті сумен
Бұларға тек қайнаған, суытылған суды ғана қолданамыз. Өйткені қанша фильтрлі су болса да, оның құрамында химикат болады. Өзіңізге қойып көрдіңіз бірінші? Өзіңе қойдым, күйеме қойдым, бірінші қонағым күйеуім болды. Бұл жерде әйел адам ба, ер адам ба, бәрібір ғой, иә? Ер адамдар көп сұранады. Ер адамдар көп сұранады. Мен айтам, әйел адамдардан көрі ер адамдар. Менің де қызығушылығым оянды ғой. Ең бірінші бұл тіршілік иесіне деген бір құштарлық, ең бастысы. Соның бір мінез құлқын бақылау, сондай бір ерекшеліктен пайда болған дүниеде бұл. Салмағы кәдімгідей бар. Салмағы енді мына үлкен ғой. Мен қолым талып кетті мысалы. Екінші қолыммен бітіп ұстап отырмын. Қол жазылғанда 20 сантиметрге дейін жетеді. Бұл енді нағыз африкалық гигант ұлу ғой. Енді мынаны айтыңызшы. Мысалы бір процедура қанша уақытты қамтиды? Мәселен, мен сізге жазылатын болсам, мен міндетті түрде неше рет барып, неше рет ұлудың дәмін тәнім сезіну керек. Қанша рет алуым керек дейсіз ғой. Ол сіздің кожаңыздың, теріңіздің проблемасына қарай 5-6 процедурадан кейін белгілі болады. Өзіңіз бір процедурадан кейін де риза болып, бетін жақсарып қалды деп қуанып жататын кісілер бар. Негізі 10-15 процедура алған пайдалы. Пайдалы, иә. Жақсы. Ал енді біз бұны таңға дейін отыра берсек болады осылай. Біз үшін пайдалы. Демек біздің эфир уақытымыз санаулы, шектеулі болғандықтан дәл қазір қызықты сұхбатымызды осы жерден аяқтауға тиіспіз. Сондықтан Айым ханым біздің студиямызға келіп, осындай ерекше ұлуларыңызбен, осындай ерекше емдік тәсілді көрерменге ұсынғаныңыз үшін Ақерке екеуміз сізге алғыс айтамыз. Көп рахмет сізге. Жұмысыңыз жемісті болсын. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Міне менің қолымдағы ұлуды көріп отырған шығарсыздар, иә? Әрі қарай осы ұлу сияқты қызықты бейнематериал бар. Тілшіміз толықтырады, бірге көрейік. Бүгінде қазақ жастары біліктілігін арттырып, шет мемлекетте білім алып, өзге тілдерді меңгеруге ұмтылуда. Ал қаражат тапшылығы ілімге құштар жастардың одан әрі дамуына тосқауыл болатыны анық. Осыны ескере отырып, Алматы телеарнасы Малайзиядағы қазақ қызының оқу мекемесімен бірге отырып, қайырымдылық шарасын ұйымдастырған еді. Мектепте 5-тік бағамен оқыған қазақ аруы іріктеуден өтіп, жеңімпаз атанды. Ең бірінші әкеме айттым. Әкемнен рұқсат сұрап, жүресіз ба деп. Әкем рұқсат бергесін, уже арғарай мамама айттым, достарыма айттым. Айда Ербосынова белгіленген шарттарға сәйкес келіп, мұғаліммен тілдесу кезеңінде де өзін жақсы көрсете білді. Нәтижесінде тегін білім алып, Малайзияның көрікті мекендеріне саяхаттап үлгерді. Бір ай бойы Куала-Лумпур қаласындағы өзге де қазақ балаларымен танысып, шетелдегі білім беру үдерісінің ерекшеліктеріне де зер салған. Көп үйрендім деп айта аламын. Өйткені мұғалімдері өте жақсы түсінікті түсіндіреді, түсінбесе де түсіндіреді. Күн сайын аптасына 5 рет 4-5-6 сағаттан ағылшын оқитын болдық. Ол деген 4-5-6 сағат оқығасын өте күшті үйрендім деп айта аламын. Өте жақсы үйрендім. Басымды көтеріп, ата-анамды үмітін ақтады деп ойлаймын. Қазіргі таңда Малайзиядағы Қазақстан студенттерінің қауымдастығы бар. Қазақ жастары сол арқылы егеменді еліміздің жетістіктерін сол елді мекендегі түрлі шараларға қатысу арқылы танытады. Демек, өзге елде де біздің қазақ балалары бір үйдің баласындай тату-тәтті тіршілік етіп, сапалы білім ала алады. Қазақстан жастарларына қолдау үшін көп-көп рахмет. I'm so much miss my country and we'll be soon. Bye. Алдағы уақытта Малайзиядағы қазақ жастарының өмірін, жағымды жаңалықтармен ұтымды туыстарды бірінші болып Алматы телеарнасынан білетін боласыздар. Ендіше әр таңда күліп ояныңыз. Білгенге Маржан арнайы Малайзиядан Талғат қалған. Қымбатты көрермен, сіздер күліп оян бағдарламасын тамашалап отырсыздар, біз әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір біз қазақтың ән өнер жайында сөз қозғаймыз. Ендеше студия қонақтарын қарсы алайық. Белгілі эстрада жұлдызы Айгүл Адиханова және оның дарынды шәкірттері Елдана Шардарбек, қасыма жайғасыңыз, және Нұрхан Өмірхан. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Мен білуімше, сіз осыған дейін бірнеше қазақтың дарынды ұл қыздарын тәрбиелеп, халықаралық ән байқауларында бағын жағып келесіз. Солай ғой? Иә. Иә, содан бастайық. Жалпы Мейрамбек осы ұстаздық жолды жаңағы бекер таңдаған жоқпын деп ойлаймын. Өйткені өте жаныма жақын мамандық.
және де балаға деген махаббат жеңіп кетті ма, осы жаңағы балалармен жұмыс, жас жеткіншектермен жұмыс өте қатты ұнайды. Халықаралық байқауға ән дайындау, байқауға алып барып алып келу, қазақтың жаңағы атын шет мемлекет көрермендеріне, қазақтың халық әндерін таныту мақсатында ең біріншіден вокалдық, профессионалдық деңгейді сынау. Шәкірттердің шабытына демеу берем деп жүріп, өзіңіздің өнеріңізді ұмытып кеткен жоқсыз ба? Кейін кезде осы сұрақ көп қойылады. Өнер қалып қойған жоқ, бұйырса жаңа шабыт күтудемін. Кішкене жаңағы шәкірттермен бірге бір жоспарлар бар, бұйырса осы күз айында Алла жаса деп қояйын, жеке концерт беру ойда бар. Алла жаса. Тамаша. Ал енді біздің ұл қыздарымыз ұйықтап кетпей тұрғанда, қазір сұхбатқа тартайық. Енді Нұрханды біз жақсы білем, өйткені ол ірілі ұсақты мерекелік іс шараларда өнер көрсетіп жүрген Қазақ ұлттық университетінің дарынды шәкірттерінің бірі. Былайша айтқанда арнайы музыкалық білімі жоқ. Солай ғой? Иә, солай. Бірақ халықаралық Түркияда өткен ән байқауында бас жүлде иеленді. Ал Нұрхан, байқаудан алған әсерің қандай? Байқаудан алған әсерім өте ерекше, ең біріншіден. Қанша ел қатысты бұл байқауға? 15-ке жуық ел қатысты. Шамамен қай елдер болды? Ең өзімнің атап өтетін елдерімді айтсам, ең мықты, ең жоғары деңгейде өнер көрсеткен Ресей әрине, және де Украина елі. Украина елі. Иә, өте тамаша. Гран-при алған кезде, иә, қазақтың аты аталған кезде ерекше сезім бойда тулаған шығар. Әрине, өте ерекше. Өзім қатты күткен, өзімнің қатты армандаған нәрсем. Ары қарай еңбектенеміз, қазақтың атын әлде қайда жоғары деңгейге көтереміз. Димаштың бағын берсін деп тілейміз. Димаштың бағын берсін. Ал енді Елдананың да орны бөлек. Елдана туралы да мен сырттай қанықпын. Алма алмағашынан алысқа түспейді дейтін сөз осындай да айтылса керек. Себебі Елдананың ата-анасы да өнерге жақын, ғылымға тікелей қатысты жандар. Солай емес пе? Ал әншілікті таңдауыңа не себеп? Бір күні мен өлең айтып жүрдім. Сол кезде мамам менің өлеңге дауысым бар екенін байқап қойды. Сөйтіп мені әнге берейін деп ойлады да, мектептің әніне берді. Сөйтіп мектепте мен өлең айтып бастадым. Сосын мамам соны дамытып ары қарай осы Айгүл Адихановаға берді. Бір кезде апайым айтты, бізде Грузияда осындай конкурс өтіп жатыр деді. Сол конкурсқа барасың ба деді, сол байқауға. Сосын мен ата-аналармен ақылдасып көрдім. Сосын мамам мен папам рұқсат берді. Сөйтіп Грузияның Тбилиси қаласына бардым мен. Сөйтіп сол жақта қазақтың халық әнін дидмаяуды орындадым. Домбыраны сүйемінде мен. Апайым домбыраны сүйемінде. Нәтижесінде Грузияда Тбилиси аспанында қазақтың бағы жанып, бірінші орынды жеңіп алдың, иә? Иә, бірінші орын. Қандай ғажап. Жалпы, Айгүл ханым, дарындарды таңдауда, яғни шәкірт қууда қандай деңгейлерге сүйенесіз? Оның талантына қарайсыз ба, әлде танысына қарайсыз ба? Бірінші музыка сүйгіштігі. Бірінші деген музыка деген, музыкаға деген сүйіспеншілігі. Сүйіспеншілік махаббат арқылы көп нәрсені өсіруге болады біріншіден. Енді кейбір балалар болады, жаңағы жай ғана келе салатын да балалар болады. Мысалы, әрине, олардың арасынан жай ғана келетін емес, шынымен де Алладан берілген кішкене болсын дарын болу керек. Оны ары қарай дамыту ол тек ұстаздың қолында. Яғни ұшқыннан жалын лаулай. Иә, ұшқыннан дұрыс айтасыз. Енді әрине, әртүрлі жастағы балалар келеді. Іштеріндегі жаңағы кейбіреулеріне түсіндіресің, сенің мамандығың басқа сияқты, сенің жолың бөлек сияқты деп, бірақ іштеріне таңдап, өзіме деген жаңағы, өзіме жақын жаңағы өнерпаздарды таңдап алуға тырысамын. Яғни ешқандай танысқа қарамайсыз, тек талантқа ғана қарайсыз. Тек қана дарынға, иә. Айгүл ханым, қалай ойлайсыз, алдағы уақытта мына біздің осы соңғы 2-3 жылдықта шоу-бизнесте біздің эстрадада кішкене төңкеріс пайда болды. Түрлі стильдер пайда болды. Жалпы кейбір топтардың ерекше стильге бет бұруы, профессионал әнші ретінде көзқарасыңыз қалай?
көзқарас меніңше жан жақты болу керек. Ол деген әрине барлық адамға ұнай беруде мүмкін емес. Әркімнің өзінің талғамы бар. Я, талабы да бар өзінің. Сондықтан да ол жағын дұрыс қабылдай білу керек. Мысалы, біреуге ұнаған мен, мысалы, маған ұнамау мүмкін. Я болмаса, керісінше болу мүмкін. Бірақ кейінгі кезде, мен ойлаймын, керісінше қазақтың осы халық аспабын көбірек көрсетуге тырысып жатқан сияқты жастар. Ұлттық колорит. Ұлттық колорит көбінесе қазір дамып жатқан сияқты, меніңше. Мүмкін өзіміз кез келген байқауға домбырамызды алып шығатын болған соң ба, бірақ негізі басқа жақта жаңағы шет мемлекеттерге барған кезде өте біздің жаңағы домбыраны өте жақсы көреді. Экзотика ғой, біздің. Экзотика. Екі струнный дейді, екі шекті, онда қалай ойнайсыңдар деп. Кәдімгідей қызық. А домбырамен мысалы Эльдананы Грузияға барғанда қазақи әдемі өзіміздің қазақи киіммен, бас киімімізбен мысалы, я, домбырамен сүйемелдеп қазақтың халығын айтқанда, ол нұр үстіне нұр емес па? Әрине, әрине. А құпия болмаса, қанша шәкіртіңіз бар? Енді шәкірт мен аса бір көпте деп айта алмаймын, азда деп айта алмаймын, бірақ бір 35-ке жуық бар шығар. Нақты айтқанда 35-ке жуық шәкірттерім бар. Жас ерекшеліктері әртүрлі. Шыны керек, сол 5 жасынан бастап 32 жасқа дейін бар. Жас мөлшеріне қарамай, сіз шәкірт қылып тәрбиелейсіз. Демек, алдағы күні тыңдармандарың үшін тамаша жаңалық, сол 32 шәкірттің басын қосып, шығармашылық кеш берсеңіз де артық етпейді. Жоспарда бар ма? Жоспарда бар, күз айында. Тілектес. Біздің көрерменіміз кейбір ұйқыдан енді оянып жатыр. Сондықтан оларында көңіл күйін көтеру мақсатында бір қонақ кәде сұрап, әуелетіп әндетсеңіздер. Мәриям Жагор деген орыс қызым, 16-17-ге келген кезің, қазаққа дудар деген ғашық болып, сондағай мәри айтқан сөзің, дудар әрі дудым, бір сен үшін тудым, шіркін ай дудар әрі дудым ай. Шіркін ай, біздің эфирдің уақыты шектелінбегенде таңды таңға жалғап, қымызбен, жылқының етімен сұхбаттасып отыра берсе де артық етпейтін еді. Өкінішке қарай бізде уақыт шектеулі. Сондықтан Айгүл ханым біздің студиямызға келіп, міне, қазақтың болашақта ән өнерін биікте қалықтататын осындай қырандарды тәрбиелеп жатқаныңыз үшін осы жоба ұжымынан алғыс білдіремін. Міне, Елдана да бүгін бізде қонақта, ата-анасы да Қазақстанға белгілі жандар, менің ұстазым Ақымбек Сез ағайдың қызы, мына Нұрхан да біздің Қазақ ұлттық университетінің беткі ұстар шәкірті, сондықтан сіздердің болашақтарыңыздан үлкен үміт күтем. Болашақтарыңыз жарқын болсын. Рахмет сіздерге. Уақыт қалай өтеді? 1960 жылы француз ғалымы Мишель Сифр тәжірибе жасаған. Ол күн көзі түспейтін жарығы сағаты жоқ үңгірде 2 ай өмір сүрген. Нәтижесінде ол уақыттан жаңылмаған. Демек, уақыттың өтуі адамның өзіне, яғни көңіл күйіне тікелей байланысты. Алда қисық сұрақ айдары. Тамашалайық. Қала тұрғындары мен қонақтарына қойылатын бүгінгі қисық сұрақ мынадай. Геометриялық пішін 4 бұрыш. Оның бір бұрышын кесіп тастағанда қанша бұрыш қалады? Қисық сауалға дұрыс жауапты кім табар екен? Сіздер де ойлана отырыңыздар. 3 бұрыш. 4 бұрыш, 3 бұрыш қалады жүр. 5 бұрыш. 3 бұрыш. 3 бұрыш. 4 бұрыштың бір бұрышын кесіп сағанда 5. Ой, ой. 3 бұрыш. 5 бұрыш қалады. Бәрекелді, дұрыс жауап. 4 бұрыштың бір бұрышын кесіп тастағанда бұрыш саны кемімейді, керісінше көбейеді. 5 бұрыш болады яғни. Адамдардың бәрінде уақыт бар. Өкінішке қарай ол көп адамға жетіспейді. Күніңіз сәтті болсын, күліп оян көрермен.